Аманат партиясы Түркістан облыстық филиалының кезекті 49-шы есеп беру сайлау конференциясы өтті. Алқалы мәжіліске парламент мәжілісіндегі Аманат фракциясының жетекшісі Елнұр Бейсенбаев арнайы қатысты. Күн тәртібінде 5 мәселе қаралды. Соның ең негізгісі сайлауалды бағдарламасын іске асыру бойынша жол картасының орындалу барысы. Конференция барысында облыстық филиал төрағасы Алтынсары Үмбетәлиев ел партиясының өңірдегі филиалының өткен жыл атқарған жұмыс туралы есеп берді. Партияның қоғамдық қабылдауы бөлмелеріне 2021 жылы 22 мыңнан астам арыз шағым келіп түсе, олардың 70% оң шешілген, 30%-на заң аясында кеңес берілген. Ал партия жанында қоғамдық кеңестердің 9 күнгі отырысы өткізіліп, 1600-ден астам мәселе қаралып, мемлекеттік мекемелерге 1300-ден астам ұсыныстар жолданды. Қазіргі таңда барлығы орындалды. Биылдан бастап біз депутаттық фракцияның отырыстарын өзекті мәселелері бар аудандарда көшпелі форматта өткізуді қолға алдық. Бүгінге дейін Отырар, Ордабасы, Сарыағаш аудандарында өткізіп, аудан қала әкімдері мен басқарма басшыларының есептерін тыңдап, қорытындысы бойынша біршама ұсыныстар бердік. Фракция жетекшісі Елнұр Сабыржанұлы 2023 жылға арналған партияның рөлін күшейту және халықтың әлеуметтік экономикалық әл-ауқатын жақсарту бойынша міндеттерге тоқталды. Сондай-ақ ол аманаттықтарға өңірдегі партиялық жобаларды іске асыру бойынша жұмысты күшейту қажеттігін атап өтті. Қазірдің өзінде халықтың көңілінші өз жемісін бере бастады. Құрметті Елнұр Сабыржанұлы, Түркістан облыстық мәслихатының депутаттарының басты міндеті халыққа берген уәделерін толық орындалуы. Біз партияның 27 жылға дейінгі сайлауалды бағдарламасының өз дәрежесінде орындалуы жіті бақылауда ұстап отырмыз және ол орындалатын болады. Түркістан облыстық партия филиалы республика көлемінде партия мүшелер санынан бірінші орындағы ең ірі филиал болып саналады. Бүгінгі таңда 80 мыңнан астам мүшелерін біріктіретін 242 бастауыш партия ұйымы бар. Жастар рухы жастар қанатының 7 мыңнан астам мүшелерін біріктіретін 17 филиал жұмыс істейді. Түркістаннан Гүлсінат Қалмырзағызы, Талғат Елеубеков, Диана Алиқызы, жаңалықтар.